Мексиканың батысында 15 полиция есірткі тасымалдаушы қылмыскерлердің торына түсіп қапыда қаза тапты. Қорғау органдарының мәлімдеуінше оқиға Халиска штатындағы шипажайлы Пуэрто-Валерта қаласының маңында болған. Сондай-ақ тағы 5 тәртіп сақшысы жарақат алып ауруханаға жеткізілді. Алдын-ала мәліметтерге қарағанда шабуылды осы өңірде есірткі тасымалын бақылауда ұстауға тырысатын Халиска жаңа ұрпақ қылмыстық тобының мүшелері жасаған.